кимин келе жатырбыз. Жаңагы ош жерде Орынбек аксакалдын үйүндө курбандык чалып, заттарыбызды тиеп, Калымбек батыр басына көпүр салып, агачтарыбызды алып, көлүк жалдап, мынакей эни чыгып келебиз. Перизден өтөбүз дагы. Ал, жалгастырып жиберсеңиз. Ал энди мына жерде казыр 52 ма чакырымдай ишип өттүк. Калымбек батыр ауылынан мына жерде темир жол өтөт. Ошол жерде мына чегаралык кеден бар. Мына жагыбыз Жалаңаш көл. Мынау Шыңгыс таудын энди жалгасы Алатауга жалгасат экен. Осыдан ары карай Алатауга басында кары карай Шыңгыс таудан Алатауга жалгасат. Ошол жерден казыр биз солго карай кетебиз. Солго карай Жалаңаш көлдү жагалап отуруп, казыр мына 19-чу мына жерде мына достук дружба бекетине баратын жол көбүсү осы мынау менен кетет. Сол 19-чу бекеттин тусунда Сарбел деген жер бар, сол жерде Калымбек батырдын зираты сол жерде. Энди тагы да бул тагы бир айта жардамбыз. Басы эскерте кететин жагдай, энди казыр ошол жардан мына жол менен биз кедин өткөндөн кийин оңго буруп Караңгындыга карай чыгатын жол бар. Алматыга карай. Мынакей анау таудын этегин жагалап отуруп, оңго карай Алматы Караңгындыга карай. Эгерде кийин көлүкпен келетиндер болсо, ошол жерде ошол тусту белгилеп коюуга болот. Мына жакта дружбаны айтып кеттиңиз. Мына биз бир жан мына жагыбызда казыр энди 70-80 чакырым болуу керек. Дружба достук бекети бар, темир жол. Соган да келип, негизи айналып келгенде малга да жайлы, осынган мынау Кытай жактан келетин какпа баарлык осы кейинде осындай из болгон кой, соган ыңгайлуу ушул жерде коностанган. Сүрдөнө түтүндүн арасынан көз көрүнбөйтүн өттүк. Бул да бир сынакчылар жолдун. Энди казыр мына биз төтө жол менен келе жатырбыз. Жалаңаш көл жагалап келе жатырбыз. Жалаңаш көлсү жагалап сол жагын. Бул жак Жалаңаш көл, бул жак тау. Я, ар жагы мына тау эки арадан. Кана жүрсөң да айтып жаңылыспайсың, жүрө бергиң келет. Ошондой жагалап Сарбелге карай келе жатабыз. Сүрөтөлдүн анта анайым кайрылмаңдым анайым улан بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله وأجا فصامم بحمد ربك واسترنا توابا الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد آغا мына процессин ачып берсеңиз көпүр салайын деп атасыз. Мынау биз казыр жаңагы Калымбек батырдын түбүгө биз мына сыртынан келип турбуз тер жагынан. Энди бир солай бир себеп болду ма? Негизи мына жерде 31 сарбаздар жатыр. Мына төмөндө ойпатта жаткан. Казыр жогору жагы онча көрүнбөйт ар жагынан келген кезде. Зираттын багыты болуу керек жолу. Сол биринчи мына осы сарбаздарга Куран окулуп, басына кийин ар кайсынын жеке жеке белгилерин коетун жарымыз энди. Анткени бул жерде кыпчак да бар, бул жерде адай да бар, бул жерде кичи жүздөн байылдын урпагы бар, бул жерде аргын бар, бул жерде казыркы баягы аттарын тыңсаңызда бул жерде садакчы айылдери бар. Баягы ар кайсынын бир жеке жеке бир эрекше касиеттерин меңгерген сол согуш замандагы ягъни кызмет эткен сарбаздар го. Сондуктан бул жерден биз аттап өтүгүн әүел сарбаздарга Куран окуп бери карай өтсүн. Мына жерде энди мына кеше биз маусым айынын кезде өтө катуу суу агын суу болду. Биз байкамадык мына терең өтө. Сондуктан бул Калымбек батырдын булагы болот негизи. Ошол жерде кийин мүмкүн турактуу суу агатынча сондой болот. Сондуктан мына жерде мына көпүр салып атканыбыз сол жол мына зираттын жолу. Казыр айтпесе эни калк түшүнбөйт, бирден мына төбөдөн келип Куран окуп кетип калуу мүмкүн. Сол болсун жолун салып биз көрсөтүп тагы да болсо мына бейнежүзөнү түшүндүрүүбүз керек. Казыр мына көпүрдү салып алайык. Сосын тагы бир эскеретин жаным, мен казыр энди мына урпактар бе журттун түрүнө карап турмун го. Биз эми калай мына көз кубанган жерге биз ойлойбуз бул мына керемет деп. Бул жерде бир керемет осындай бир салып кесене турса,
бұл жерде осындай бір ғибраттар тұрса, ой, біз қуанамыз, мына жерде Қабанбай батыр деген бір әулие жатыр екен деп. Ал мына жерде құрға шейін тастарға мындай келгеннен қарасаң, ішінде бір қуаныш, күдік бірдеме болып тұр да. Соның өзі байға аттырна, күдік, бұл қайда келдім деген. Яғни Қабанбай батыр болса, бұл жерде бір керемет бірдеме тұрғы өзіне тұру керек. Жоқ, ол құдайдың бұл жерде керінше, бұл жерде жұрт осындай аяқ адам көп баспаған ішін келмеген бұл жерде нұр бар. Бұл жерде Саурық батыр мен осындай батырмен байланысты нұр шығып тұр. Оны мына жүрек тазалар сезеді. Ал енді мына қазір төменде мұндан нұр ойпаты бұл жерде. Бұл жерде нұр. Сондықтан ана жерде бір жаңағы салған кесенемен, оның бір сәулетімен бағаламау керек. Ол бізге жерден шығатын дәулетпен бағаламау керек. Мына бұл жерде үлкен дәулет бар, бұл жерде нұр бар. Бұл жерде намаз оқылу керек, бұл жерге түнеу керек. Осы маңайда қазір қаншама көтеріліп ауырып жатыр, қаншама ауылдардың бәрі қазір осы жерден келіп түнесе, құрбандық шалса, тазарса, мына судың бұлағына шомса, қандай керемет бір шипа сүреді. Қабанбай батыр бабамыз осы жерде жерленген. Мына жерде бірақ бізге әлі белгісіз бейіттер жатыр. Ол кісілер оған дейін жерленді ма, кейін жерленді ма, оның бәрі тарих кейін анықтала береді. Қазір мына жерге қасбай белгісін қоямыз. Содан кейінгі ар жағындағы менің жұмысым ол халыққа байланысты. Халыққа шақырулар түре бастайды, әркімге аянменен беріле бастайды. Сосын енді бұл енді ел билігі әзір болған күні қоймайды. Өйткені өзіміздің оған қарама қарсы ақпараттық түрде бізде мына жетесіздікке байланған халықпыз. Яғни қазір біз қияметті заманда өмір сүріп жатырмыз. Қазақтың өзінің деңгейінде, бұрынғы ақылдық деңгейінде, бұрынғы жүректілік деңгейінде, бұрынғы қуат деңгейінде біз өмір сүріп жатқан жоқпыз. Енді Қабанбай батыр баласының осы ашылуының өзі біз сол деңгейге қазір 12 жылдық кезең бітті. Сол 12 жылдық кезеңнен өтеміз. Сол Қабанбай батырдың кезіндегі замандағы сол деңгейге біз көтерілуіміз керек рухани тұрғыда. Яғни рухани оған енді бар халық болмаған менде бір қазақ халқынан бір 100 мың адам жалғанса, соның өзінде біз әлемге өзімізді өзіміз танытатын халыққа айналамыз. Себебі қазір біз білімменен адам боламыз, білімменен бүкіл 30 елменен сол теңелеміз деп жатыр. Жоқ, біз білімменен емес, біз адамдық өзіміз құндылықты арттыру арқылы. Мысалы орыс халқына сол қазақтың енді ол жиені ғой ұрпағы. Орыс халқына қазақтың мына қайраттылығы, мына жындылығы орыс халқында қазір. Қазір орыс халқын әлемде жеңетін, соғысып жеңетін мемлекет жоқ. Сол орыс халқының қазіргі сол неден ол аяқ астынан дамып кетті. Оның бәрі сол қазақ халқына тер жазба басталған кирилица. Кирилицадан бастап орыс халқының мынау білімде барлық жағы дамуы басталды. Яғни үн қосылды. Үн қосылғаннан кейін осы бұрынғы біздің ата тегіне олар жалғана бастады. Сол ата тегіне жалғаннан кейіннің белгісі қазір Шыңғыс хан бабамыз біз қазақтан тарадым деп орыстардың дәлелдеп отқан, олар осылай көбейе береді, ақпарат көбейе береді. Ал кезінше біздер осындай біздің ең рухани байлығымыз мәңгілік өмір сол қуатты әлемге тарататын біз халық болуымыз керек. Сол халық болуымызға болдырмауға жұмыс істеп жатқан қазір біздің білімділеріміз, мазхабшыларымыздың біздің ел билігіміз. Себебі біз бұндайды қуат ала бастасақ біздің қанымызда рухымыз ояна бастайды. Рухымыз тірілгеннен кейін біз өмірге таза ұрпақтарды әкеле бастаймыз. Ондай жағдайда біздің ұрпақтарымыз өзі білімді болып өмірге келеді. Білім деген қазір әлемде бар. Бірақ соны оятатын, соған жан беретін осындай Қабанбай батыр сияқты кеше көрген ондай бізге сол нұр жетпей жатыр. Соған жалған айналмайтын. Сондықтан біз осындай мәңгүттеніп жатырмыз. Сол мәңгүттен әрі жалғастыруға қазір соған өзіміз қолымыздан көмектесіп жатырмыз. Мінекей қазір әйтеуір бір себеп қылып ұрпақтарының Қабанбайдан алып келдік қой. Қазір көздеріне қарасаң оларда ешқандай қуаныш жоқ көзіне. Мен қоқия алмадым да. Мына біз бабамыздың қасына шынымен табылды ма деген бір көзіне жас алардай қуаныш болады, соны көре алмадым. Сөйтіп тұрып өзім жүрегім біртүрлі болды менің. Жоқ, олар себебі өзіне өзіне өкпелеп жүрген енді қарасы енді мен осы табылды деген осы жерге келгенде жылағым келіп тұр. Жақсы аға, енді тасын осы жерге қоямыз, құлпы тасын да? Құлпы тас осы жерде болады. Өйткені бұл өйткені енді оны басқаша болмайды. Өйткені мына келгенде өзінің ізі бар. Мына жерде енді Тоқан батыр деп жазыпты біздің енді ата жолдық 2011 жылы. Маған түскені тоқсаба батыр деді.
Тохан деген бір сондай Тохан деп ат болай неған жар енді беделді кісі болған жар батыр табынбай отырған. Сондықтан үгенде ұрпағы бол күзетіп атырған жаң келер жолды. Бұның бәрі сол ыңғайлыған. Ал енді төменде ана сақа делер жатыр, сарбаздар жатыр. Сондықтан біз ана көпір арқылы оқылып келіп, яғни зираттан жаңа жақтан зират арғы басынан басталу керек. Сонан кейінгі тағы да бір жегенді белі қоямыз ғой. Белі қоямыз, ана жерге қазір тізімін қоямыз, қазір тізімін оқимыз кімдер жатқанын. Бұл жерде енді барлық қазақ халқының қарап отсам, ешқандай барлық сол ұрулардан бар. Бұл өзіміздің жүйеміз. Сондықтан енді ертең халық келе бастайды, бұл жерден сипа көріне бастайды, суда бұлақ ташылады Құдай қаласа. Енді бірақ бұл жерге дәрет алатын жер жоқ. Әр бұтаның түбіне барып жұрт жаңағы арам тастап кетеді. Сонан кейін оған кетті өзін қаралып жалғанат келген адамдарға солай жалғаны мүмкін да, яғни бүлдіре бастайды. Сондықтан мен айтып отқан бірінші мына жерге әжетхана қойыңдар. Сосын мына бұл енді зиратта бұл жерге келу жаңа көрдік, біз мына қабынбай тұрған кейін ол қиындау. Былай ол көлік керек, соның көліктің өзіне қаражат керек, ал жеке жеке келу ол қиындау. Сондықтан бұл жерде мына достық дружба 18 шақырым тұр. 18 шақырым мына жалаңаш көлге Астанадан әрбір сенбіде пойыз келеді екен міндетті түрде. Ол келетін себебі мына жалаңаш көл деген әйел адамдарға қуат береді су. Яғни Россиядан келеді, жан жақтан келеді, мына жалаңаштан әбден жол алғандар осы жалаңаш көлден келіп қуат алады екен. Бірақ ол енді дозақтықтарға, ол мына біздерге намаз оқушы оларға болмайды ондай суға түсуге. Солар келеді екен де сосын мына достықтан сосын кейін қарай Қытайдан кейін қарай пойызға айтады екен. Ең кейін осы зират Қабанбай батырдың осыдан тағы да сол жолдың несін ашуға болады. Мына 18 шақырым жақын, мына жерге түнеп кетуге болады. Сондықтан түнеп әзірге сондай орындарды біз енді көптеп көмектеп, мына әсіресе мына өзінің әлеуметтік қауым қазір отқан солардың енді түске жорып жатыр, әйтеуір қатым қыранға ақша аударып жатыр, соның арқасында бұл істер артқарылып жатыр. Болмаса біз қаяқтан бұның бәрін біз бұндай амалдарға не аламыз? Сондықтан енді біздің қатарымыз көбейе берсе, қосылам дейтіндердің бәрі қосылуға есік ашық. Біздің әлеуметтік топқа қосылу үшін алдыменен әркім өзінің жеті атасын көтеру керек. Сол жеті атасы жеті атаға Құран хатын шығару керек. Құран хатын шығару керек. Өзің аяқ болу керек. Қазіргі ата жолының зират қағидасы енді нағыз ата жол деген қандай дейтін болса, бірінші зираттау үшін әуелі хатым Құран шығартып жалғану керек. Құран бірінші алда Құран тұру керек. Сол Құран арқылы сонан кейін барып жалғанып алып, сонан кейін мына тақуалық, тазалық соларды меңгеріп бар, сонан кейін барып зиратқа келеді. Ал кімде кім құрашен тек мына барасындарында құрбандықты бір адамға жинап беріп, сендерді мен апарамын десе, ол ата жол емес. Осыны халық түсіну керек. Қазіргі біздің мақсатымыз да сол бұндай жерлерден қалайда мүмкіндігінше шипа алу, қалайда мүмкіндігінше сол өзі мына қайғы қасіреттерінен арылу. Оның бәрі міне Құдайдың бізге беріп тұрған рұқсаты. Бұның бәрін қазір соқырлар, бұны көкірегі соқырлар көрмейді, бұны тыңдағысы келмейді, естігісі келмейді, тексергісі келмей жатыр мінекей. Қазір Қабанбай батыр ауылындағы өзінде де дау боп жатыр дейді. Сонда ол қалай ол? Оны соған ғана неге көрсетеді? Ол Алла деген ешкімге аян бермейді, уақи бермейді дегенді алға тартып жатыр дейді. Енді Алла көруші, Алла естуші, Алла бізді білуші болатын болса, енді Алланың сонда естушілігін біз қаяқтан, қандай ақылмен танимыз? Ал бізді Алланың естіген естімеген немен білеміз сонда? Ал Мұхаммед пайғамбарымыз ғана біліп өмірден өтіп кетсе не болған онда? Сондықтан Алла естуші бізге соны өзінің түспен аянменен білдіреді. Біздің тілегімізді егерде естушілік қандай, Алланың сол жауабы сөзі біздің жаман қиындықтарымыздан арылып атсақ, дұға тілегіміз қабылып отса, сол Алланың естіген емес пе? Кім арқылы естіді? Енді оны біз кез Қабанбай батырдың басында осында зиратқа келіп біз сол тілегімізді айтсақ, сол қабыл болып отса, сол орындалып отса, онан артық не керек? Демек бұл періштелер ғой енді қызметте тұрған. Осындай қарапайым ғана ақылды біз халыққа түсіндіре алмайтын. Өйткені жүректерінің бәрі қорқынышпен жабылып қалған. Енді тағы бір айтатын нәрсе, біздің қазақ халқының жалпы көкжалдықты біз көкбөріден тарадық дейді ғой. Сол көкбөріден тараған рухымыздың ең биік шыңы Қабанбай батыр. Мінекей. Сондықтан бұл жерден қана қорқыныштарды бізден жүрегімізге батырлық бер, қорқыныштарымыз сыла көр деп. Яғни Қабанбай батыр Әзірейіл періштемен байланысты. Әзірейілдік қуат осы жерде бар. Ал егер де сонан тексергісі келетін адамсын, өлім сұрайтын адам ертең осы жерге жалаңаш келіп көрсін, содан кейін үйіне дейін жете ме жетпей ме оны өзі біледі.
осылай тексеріп қойды. Тіптен сенбейтіндер осы жерге ал не істейсің деп келіп көрсін, сосын ар жағын көрсін, қалай болатын. Мына сол енді қазір біз жаңа айттым, қазақ халқы 12-ші жыл биыл бітеді. Сонан біз енді келесі бір кезеңге сағат ауысады. Енді бұның бәрі қазір айтылып жатқанның бәрі Алла Тағала хақиқат бұзықтықтар жойылады, хақиқат түстігі мінекей осы хақиқаттың осы бастауы мінекей осы басталды. Қазіргі үлкен бір қорқыныш жүріп жатыр да, қорқыныш мына Қытай үйтіп жатыр, Қытай адам жейді екен, Қытай болады деген деп, соның бәрін бұрынғы ескі 2 жыл, 3 жыл айтып бір Қытай туралы жаман нәрсе болса, соның бәрін таратып, сендер енді көшеге шығу керек, бұның арт мақсаты не? Билік ауыстыру керек, сол кезде билік ауысса Қытай қорқып кетеді дегендей. Біз өзің бәрін өз қазақ халқы өзімізше экономикалық бір дербес өзімізше шектеліп алсақ, болды, онда біз іске кіреміз. Осының бәрі неден? Біз қазақ халқының жүрегіне сесін алу үшін мына өзіміздің мына батырлық әлем жаулайтын рухымызды жоғалтудың қызметшілері жаңа Қытайдың тыңшылары арқылы олар осылай жұмыс жасап жатыр. Біз неғұрлым осындай қорқыныш кірген сайын бізді қайта Қытайдың нәсілдері жаулауға, Қытайдың мына нәсілдеріне біздің ұрпақтарымыз айналуға өзіміз себепші боламыз. Керісінше біз ата тегіміздің мықты екенін, біз әлемге де қарсы тұратын, біз сондай халық екенімізді білу үшін осындай ата бабаларымыздың рухына біз соған жалғанатын болсақ, бізде адамда сенім пайда болады, жүректілік пайда болады. Осымен бірге неге осы жерде 31 сарбазымен бірге көтеріліп жатыр? Бұл тұрған Қытаймен тұрған мына жерде есік, мына осы қорқыныш сейіледі енді. Мысалы жаман мына Қытайдан келетін рухани қорқыныштар, Қытайдан келетін әртүрлі керісінше енді осы жерден мынандай Путиннің өзі де айтады дейді ғой, қазақ жеріне келсем бір ерекше бір шабыттанам деп. Біз қазақтың осындай белдеулерді ашуымыз керек. Бұл тұрған белдеу. Яғни орысқа айналса, орысқа жақындадық қой, жаңа кішкене нетпей кеттік. Яғни орыс деген жындық деңгейде ең биік, қазақ енді солтан орыстың қазір жоғалуға қарай төмен келе жатыр. Орысқа біз жан беретін қазақ халқы, қазақпыз біз. Біз руха, біз осы адамдық қуатты орыстың, орыс өзін өзін дей бастап, орыс әлемді жаулайды. Яғни қазақтың кім екенін орыс көрсетеді әлемге. Яғни қазақ жан береді. Я Европа орыс жанды қорғайды. Я қорғайды. Ол бола біздің сондықтан біздің тыныштығымызды, біз өзіміз балдарымызды тыныш өсіріп, сондай ғылымды мемлекетке айналу үшін бізге орыс мемлекетінің бізді сондай ағал ретінде танып қорғауы керек. Бізді қорғауы. Өйткені орыссызбыз. Екіншіден біз рухани тұрда мына жерде белдеулер, осындай белдеулер ашылғаннан кейін бұл жерден өткен мысалы Қытайлардың өзі ішке қарай енген кезде олардың жүрегінде қорқыныш пайда болады. Оның ғана өздеріме еріп келе жатқан жаман қуат энергиялар болады. Олар соны таратушы ғой. Біз ана қорқыныш шығарған сайын біз соның есігін ашамыз да Қытайлар біздің кезде әрі саяхатқа келеді, сол ертің есін тастап кете береді. Ол біздің балдарымыз, ұрпақтарымызға, әйелдерімізге жалғана береді. Сонан бір Қытайдың нәсіліне деген құмарлық пайда болады. Ал соның бәрін жою үшін міне біз осыны мінекей шекара бұл белдеу. Кезінде бұны ана балбал тас қойған, ана шекарадан балбал тас өткен кезде келесі өріске өтеді, ол анадан несін сыртындағысын алып қалады жамандықтарын. Сондықтан қандай жағдайда болсын, осы жерден тауарлар өтеді, бәрі өтеді, оның бәрін тазартып отыру керек. Яғни бұл жерде энергетикалық түрде тазару белдеу жүреді. Халықты көбірек зираттату керек бұл жерде, нұр ашылу керек. Сонда бұл жақтан Қытайдан келетін қорқыныш ешқандай жоқ. Бұл жерден өтеді. Жоқ болады. Оған ешқандай қорқыныш жоқ. Әскер де кіре алмайды, жамандықтың да өткізе алмайды. Құтай анандай әкеледі екен дегеннің бәрі өтірік, жалған. Яғни жүректен қорқыныш кетеді. Бұл жерде әруақтар қорған тұрады. Келе жатқан жамандықтарын осы жерден осы алып қалып отырады да істеткізбейді. Бәрін жойып отыр. Яғни адамдардың жүрегінен қорқыныш кетеді. Адамдардың жүрегінен енді бұл жерден біздің шекарамыз ғой. Бірақ осы шекарамыз бекіді, енді біз ішімізде қалай осылай өмір сүреміз дегеніміз, ол жүректен қорқыныш кету үшін біз жалғанымыз керек. Әуелі жеті атамызға жалғанымыз керек. Біз қазақ екеніміздің, біз балдарымызға соны мектептен бастап, қайдан ол сен қазақсың, ұлы халықсың, біздің бабаларымыз әлемді жаулаған, біз әлемге ақыл айтатын халықпыз. Біз 30 елге бар тағзым емес. Керінше сол 30 елдер ертең бізге тағзым болады. Сендер балдарым соған дайындалыңдар, ақылды болыңдар. Сендердің мына жындылық емес, сендердің мына әлемнің тұрған анау тұрған неше түрлісі емес, сендер қазақтың дәстүріменен сол арқылы сендер әлемге танымал боласыңдар. Ертең сендерді әлем шақырып ақыл сұрайтын болды деп біз қазір жанды сақтап қаласың. Жанды сақтайтын, жанды көбейтетін деп мына қазір жастарға сендер ана бес уақыт намаз оқи салып болды, сендер жәннатқа кіріп кетесіңдер деп алдаудың қажеті жоқ.
осының бәрі алдау. Жоқ, сендер тақуалықпен, тазалықпен, сендер мына қазір еңбек етпей, маңдай терді жерге сіңірмей, маңдай жеріңді тамғай, сендер тақуа болып, сен намаз болып, сендер қазақ болмайсыңдар. Сондықтан ана ауыл болсын, сонда жерге барыңдар, мал бағыңдар, жас кезіңде бейнет жасаңдар деп біз осы уағызды насихаттайтынбыз. Әрбір біздің бұтамызды қадірлеуіміз керек. Кез келген шетелден келіп, ана біздің әулиенбелердің бәрі шығып сигізуге болмайды мінекі. Осы жағын біз қазір өзіміз айтуымыз керек халық. Бұны біз ел билікке ол қолайлы, өйткені біз малдандық. Қазір ел биліктің өзі қолдан өзіміз арамыздан хайуандарды өзіміз дайындап, басшы қылып, солардың енді ақырында біз қорқыныш кірген онда тіптен жолға белгі де қоюға болмайды. Бұның басына ол ел билік айтпаса, заң болмаса болмайды, жұмыстан шығарып кетеді деген қорқыныштан есіп қоятын. Бұл деген масқаралы ең төменгі дәрежеміз. Ертең тарихта не бетіміз айтамын? Бұлай бұл заман тұрмайды бәрі. Бұлай болып кімнекей экономикалық саясатпенен біз халықты түзейміз дегенің ақмақ әлем түзеліп болған жоқ, кері қарай кетіп барады, қирап жатыр. Біз керінше барлық жерде де экономикамыз болсын, барлық мүмкіндіктеріне адамдық арқылы, не болу, иман арқылы болу керек. Егер де ана сен бастықты, ана отырғандарды, байларды сен заңменен қорқытып та басқа да сен оны түзете алмайсың. Ал егер де оның бәріне біз иман Құдайдан қорқатын болса, оны аруақтарына жалғанатын болса, олар өзі үшін сол ақшаларын ысырап қылмай, елді, жерді қорғау, мынау тұрған табиғатымызды қорғауға жұмсайды. Мынандай жаңағыдай бассыздыққа бармайды. Бұның бәрі қаяқтан тұр? Осының бәрі мінекей осы жерлерден, осындай ойпат жерлерден басталды. Енді бір мынау тағы да мынау біздің мазһабпенен араптың білімін алып, Алланың елшісі Мұхаммед пайғамбарымыз 17 ма 18 рет жорыққа шыққан. Жорыққа шығу деген олар айтады, ой, барды ана қылышпен соғыс дейді. Осының бәрі өтірік. Жорыққа ол қылышпен соғысуға әйелдерді алып шықпаған. Мұхаммед пайғамбарымызға сондай Алланың елшісіне үкім берген, сен жорыққа шығарған әйелдердің біреуін таңда деген. Яғни ол ұзақ сапар осындай ойпат жерлерді ашқан. Өйткені исламға дейін ондай, исламға дейін Құран оқылатын жағдай болған жоқ. Ондайға табынып кетті. Сондықтан әулен исламға дейінде талай әулиелер өтті ғой. Солардың бастарына енді Құран оқуды әдет қылу үшін Мұхаммед пайғамбарымыз Алланың елшісі жорыққа шыққан, Қытайға дейін барған, осындай жерлерге Құран оқыған, сонымен барып кейін барып осы жердің ойпаттың ашылған әлем гүлденген. Құран арқылы әлем гүлденеді. Біз ойпат жері көбірек Құран оқитын болсақ, мына жердің табиғат ауырған керемет сондай дәрежеге жетеді. Сондықтан қазір бұл осы үшінші жорығымыз. Бірінші жорығымыз Қабанбай батырдың басына болды. Екінші жорығымыз Абылай хан атаның басына болды. Сонан кейін мына осы үшінші, бұдан төртінші болып тұр екен да. Екі рет Абылай хан атаның басына тас қойдық, мінекей белгісін алып керуенге жолын аштық. Енді қазір мінекей осы төртінші жорығымыз Қабанбай батырдың осы жердегі сарбаздарға осы керуендің жолын аштық. Мінекей енді оған халыққа жаппай керуендеуге мінекей жол ашылды.